Жалғастырайық. Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімов алматылық аналар мен аруларды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Бүгінде әсем қаланың қарыштап дамуындағы әйелдердің рөлі өлшеусіз. Әсіресе білім беру, денсаулық, әлеуметтік қолдау салаларындағы еңбегі қомақты. Зейнеткерлікке шықса да, өскелең ұрпаққа өнегелі өмірінен тәрбие беріп жүрген қоғам қайраткерлері қаншама. Бастысы қай салада қызмет етпесін, сол саланың көркеюіне жан беріп, құрметке бөленуде. Осындай ыстық ықыласқа толы құттықтаулардан кейін әйелдер қауым бір шаттанды. Әуезді әнмен өріліп, әсем бимен көмкерілген салтанатты кешті тамашалады. Біздер енді өзіміздің ішкі әскерде қызмет еткендіктен, біздер мысалы әскери адамдар, біз енді осы отан қорғауда, осы елдің тыныштығын күзетінде, біздер де мысалы ерлер иықтірестіре, біздер де өз үлесімізді қосып жатырмыз деп ойлаймыз. Енді барша Қазақстан халқының әйел қыз келіншектерін баршасында осы ұлы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Енді ер азаматтарымызға тағы да алғысымды білдіріп, тек осындай жақсылықта еліміз тыныш, жұрт аман болсын.